Көзің әдемі, сөзің әдемі. Сені күнде көру. Ертең. Асып жүру. Жаңа Қазақстанның жаңа жылы біздің қолымызда. Ендеше, не істеп отырмыз? Бастайық шоуымызды! Бұл күні тек қана хит әндер шырқалып, жұлдыздар бұрынғыдан да жарқырай түседі. Бұл күні ешқандай қиындық болмайды. Билеген қандай күшті, иә? Басқаша. Ал біреумен келісу үшін айтылатын сиқырлы сөз? Қазақпыз ғой. Жарайсыз. Ерекше көңіл күйде бәрі дұп дұрыс болуы тиіс. Дұрысынан бастады ма, соңына дейін дұрыс болу керек. Дұрыс па менікі, дұрыс емес па? Берекелі жыл болсын! Қазақстан ұлттық арнасында.